template aldığımız sabahta körüp öttük. Şimdi biz karapayım blog yazıp körük. Yani nan böküldeyi özgördük. Bas suretmen kosup özgördük bayık. Мындай болатын. Екілікті жаймалаймыз, содан чөдіңді басамыз. Odan tengşeuliklerge kireyik. Bas suret mınau kılgamız. Özgörtö salayık. Men biraz suretter tüsürüp koydum. Mınanı bas suret kılayın. Bas suretini o sıradan özgörtösizdir. Tağı da ekilik jaymalau kerek eken. Ekilikti jaymala dese sözsüz jaymalap oturasızdır. Ötü köp jaymalaysızdır. Boldu. Endi mınadarды бирок өшүрүп тастайык. Не бираз сүрөттөр акеп койдум. Индекстин ичиндеги мынадарды өшүрүп тастайын. Мына функцияларды өшүрүп тастайын. Ичиндегилерди өшүрөйүн. Мында таптаза болду. Эң негизги калууга тийиштүүлөр осулар кой. Мында. Содан бизге рең керек. Бастырыңын кандай кылайык? Көк муну бирөө рең иштетейик. Мына рең иштетейик. Адам экен. Рең талдайтын бар болатын. Color cup деген. Логонун реңи мен негизинен карайлас болу керек кой сайтыңыздын реңи. Содан мен жерди ашайык. Содан app.json'ның ішінен көреміз window background text style navigation бар. Мына реңді өзгертейік. Міне өзгерді. Сосын tab-тың стайлдары бар. Tab бар, background color мынандай болсын. Міне екі оқсас болды. Sosun tane özgürtüğümüz nasıl üretler gerek bular ben koşur balayık sosun onu menajerge meclis degen işini aparayık ben öşüre salayın.
Taşını şaptadım. Содан кийин астындагылар жок болуп калды. Оган тагы бир сүрөттөр алып келейин. Мейстин ичинде материалдардын ичинен мен аны микропрограмманын ичинде иштеткендеримди алып келейин. Осы сүрөттөрдөн иштеткем. Ом деген кайда кеткен? Мына ичинде эмес окшойт. Мына окшойт. Аймыз деп тур. Мында тур экен. Остардан истетейин. Жаңадан құжат қалтасын құрайын. Тәбіс дей салайын да осын ішіне әкеп шаптайын. Оны бізге түзу көрініп тұрсын. Мынандай болып көрінсін. Содан тәптен шоу қосайық. Icon pass дегенге межистің ішінде табыс осының ішінде мынаны көшіріп алып келейін. PNG Мына жерге user дегенді алып келейік. Сосын артқы реңін аппақ қыла салайын. Мында келді.
Мен жерде рең көрүнбөй калган. Осыган мына рең чаптайк. Bunu barlığına şöp top çıkayık. Былай тастайын. Енді дұрыс болды. Мынаны әлде солғындатайын. Da taldan turgan kezde reñi mınanday al endi adettegi reñi mınanday dep tastadık. Uş orundugup jazsaңыз da bolat, ne bolmasa alt orundugup jazsaңыз da oksas. Mında bunu keltirip aldık. Endi swiper degende keltirek. Бул бир компонент осы өзү сузян, яны мынадыр өздүрү берген swiper деген мында карасаңыздар не компонент swiper HTML дегенде бар. Осынын ичинде мынадарды өздөрүңүз окуп алыңыздар. Мын жерден төтө көшүрүп келесиз ак болду. Не swiper дегенде көшүрүп акеп мине жерге view дегенди курайык. Болган класс берейк контейнер деп. Осыган swiper да келе салайык. Одан кейін натарға dot дегенге мына әзір керегі жоқ. Нан түшір дей салайық. Автомат түрде бофаң болама дегенді. Яғни swiper деген мынау ғой. Мында. Интервал дегенді 2500 дейін. Duration деген 2500 дей салайын. Содан background дегенге бір шузу жаза салайын. 1 2 3 4 5. Содан кейін ашып көрейік. Бар екен. Бірақ ішіндегі мынадыр көрінбей қалған сияқты. Неге көрінбей қалды? Көрейік. Мен жерде өйткен іштеңе жазбапсыз ортасына. Айтым деп жаза салайық. Мында 1 дейді. 2 3 4 деп кетіп жатыр. Бұл жерге сурет келу керек ортасына. Суретті жаңа әкеп қойдық.
Басып қояйын да, міне. Аймоз. Межис деген ішінде. Баннер стекте болған мына төртеуін кіргізе салайын. Содан кейін міне жерде межистің ішінде баннер істеп тұр ғой. Осыларды мына жерге әкелеміз. Оны қалай әкелеміз дегенде міне жерде images деген бар. Image деген яғни meti деген ішінде міне тұр. Мынаны ашып көрсеңіздер image деген қалай жазылуын өздеріңіз мына жерден көре аласыздар. Міне жазылу формасы міне. Осыны көшіресіз болды. Осылай келтірейік. Содан мына ұзындығы анамнасын теңшемей қояйық. Мод дегенді алып тастайық. Алдында жазып көргенбіз осы межді. Содан кейін ұзындығы анамнасын алып тастайын. SRC дегенге Images деген ішіндегі алдымен сыртына шығып алайық. Бір шығамыз, екі шығамыз. Соның ішіндегі Images деген ішіндегі баннердің ішіндегі былай келтірейік. Мынаны көшіріп артына апарып тастайын. Содан мына жерге сан цифрын мынамен келтірейік. Айтым деп содан мына жерде мынаны 3-ке дейін 4-ке дейін қылайық. Мында 4-ке келеді. Енді қарап тұрыңыз. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі. Үшеу ғана ма? Көрейік. Төртіншісі PNG екен. Болды үшеу ғана қалайық онда біз. Үшеу қылдық. Мынаны алып тастайын. Мына жерге ай каз свайпер айтым деп класс белгілеп қояйық. Содан жерді көрейік неге толық болмай қалғанын. Image деген мынандай болды дейді. View деген мынандай дейді. Мынаны false деп тастап тұрайын алдымен. Яғни жылжып тоқтамай тұр. Мынау 100% алып тұр. Мынау мынандай аралықты алды. Image деген мынандай болып қалды. Енді мына жерге бәрін өшіріп тастайын. CSS-ін жазамыз. Мына бәрін керек жоқ бізге. Осыған ұзындығы 100% не болмаса былай келтірейік. 750 RPX деп жазсақ болады ғой. Мынаның ұзындығы 750. Ал енді 750 RPX. Одан кейін биіктігі біз 16:9 өлшемі бойынша алайық. Онда 750 болса оғанша болады екен. 750 көбейтілген 9 бөлінген 16 тең мөлшермен 420 екен.
422 RPX deysalık. Yani olsun şimdiki image degen. Bunda tolk boldu. Bırak bu tağı sistemi tron siyaktı. Image son dey boptu. Display block design. Bunun da meselesi emes ekan. Nan class break. Swiper image deyinde new style degen alıp tastayın. Sosundan köşürüp alayın. Bulay yazayın. Sosun nanın büyüklüğü 150 RPX deyit. Bunu kayda belirleyip tıstağan degeni bitip karap kerek. O emes eken. Swiper'a belirleyip tastapdı. Swiper'a aytayık barıp nan class berek. Class swiper. Ay kaz deyip özümüz belkin bir dene soğusap kalmasın deyip özümüz zat koyayık. Sosun min jerge jazayık. Da endi durs keldi. Тартып жатыр экен. Сонун эн теңшесек болот. Мына жерде мынан чүрүк өзгөртө салайык. Мына чүрүк өзгөрттүк деген сөз мынанын автомат түрдө мына биткени былай жылжыганы автоматы болсун дейк. Ал интервал деген сол канча убакта бир ирет солай алмасын. Биз 1.5 секунд дейк. 1.5 секунд. Алынаны 500 дейт, duration канча убакыт талмасып болсун дейт. Бир бит бир жыл чыгып калганы канча убакыт болсун дейт. 500 тез болсун. Мине өтө тез. Мынаны 2 күн көзгөртөйк. 2 секунд. 1 2 1 2 мында. Başça qos men bitti. Endi mınanı biraz öngdeyik ba? Bitti öng berek. Qanday öng beremiz degende mana konteyner qaytayık. Ne jerge tağı bir class jazsak? View. Bularnayı osı swiper'da, yani bannerde. Şeşim ететін болсын. Классы iCast Swiper Container дей салайық. Осының ішіне мына Swiper'ды бірақ ақ білейік. Сосын padding 10 RPX stick. Uzunluğun nan alıp tastayık. Uz
uzunluğu 100 payızlık. Bu oldu. 10 rpx bosa. Kelmeye kaldı. 20 alık. Sosun border berik. Suretke berik. Border. Border radius berik. 25 rpx dikti. Overflow. Haydın. Asıp kese körünbey kalsın. Onda. Menajer bir türlü 4 pış bak getip dur. Ol ne sebep ne degen de olsun üstündögü. Naitim degen. Aytım emes onun üstündögünün de keseli. Mana angles berik. Нағана айтайық. Бұғанда бордыр оқсас болсын. Yani bana ganda sit bir plastik. Biz katı verip odurakemiz ananın üstünde miyiz be? Üstünde basa mınağın berimiz gerek. Yendi dürüst boldı. Barlıq oydağıday. Yendi basa eştemi bermeye koyaq. Ordurun kişiredik 15 bu da ülken ekin 10 osunday bolsun bundan da ordurun 10 kıp tastayın bunda en çiğküm direk göründü. Қалғанын, настың жақтарын толықтағанды, келер сағатты өтейін.